шығар нағызатын. Құндаса бір кітабы миллион тенге, бір томы, бір самарқан салғызатын. Алматыдағы нөмірі 119-шы мектеп лицейдің оқушылары бір күнін әдебиет пен тарихтарына сөз зергерлерін шақырып танымдық кеш өткізді. Мектепке құрметті қонақ болып Қазақстан халық жазушы Қабдеш Жұмәділов келді. Оқушылар кездесуде қаламгердің тарихи туындыларын жатқа оқып, сахналық қойылым қойды. Кездесу жақсы өтті. Мектеп мұғалімдеріне, оқушыларға, шәкірттерге разымын. Тарихқа деген ынтасы бұлардың, әдебиетке деген ынтасы жоғары екен. Жаңа бірнеше нелер қойды, бұлай менің кітаптарым бойынша көріністер. Соның бәрі өте орынды болды. Мектеп ұжымы болса, оқушыларымыз білім алу барысында кітап пен ғаламторды ұштастырған дейді. Іздеген шығармаларын оқулықтан таппаса, ғаламтордан қарайды. Көбірек оқитын балалар бастауыш сыныптың балалары. Оларды енді өздеріңізді білесіздер, негізінде оқитындар әне бірінші ертегі. Сонан кейін тарихи тақырыпта кітаптар, сонан кейін мұғалымдардың тапсырмалары бойынша алып оқиды кітаптарды, және өз беттерімен де келіп оқиды. Бүгінде Алматыдағы қазақша білім беретін мектептердің қорында кем дегенде 30 мың кітап бар екен. Бұл тек ана тілімізде жазылған еңбектердің саны. Мұғалімдер келешекте олардың қатары арта түсетініне сенімді. Мектеп оқушыларының білім деңгейін жоғарғы оқу орнының ұстаздары да бақылап отырады. Қажет болған жағдайда ашық сабақ өткізіп, дәрістер жүргізеді. Нәтижесінде Алматы қаласының тәлімгерлері республикалық әдеби-тарихи байқауларда алдыңғы орындардан көрініп келеді. Аршын Кемелжан, Әл-Фараби Кузнецов, Алматы телеарнасы.